94 қоянды жайратып салған ауыл тұрғыны ұсталды. Оқиға осыдан 6 күн бұрын болған. Заң бұзушылықты облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы мен Охотзоопром мекемесі инспекторлары бірлескен рейд барысында анықтады. Инспекторлар УАЗ маркалы автокөлікті Қармақшы ауданы Көмекбаев ауылының шығыс жақ бетінде тоқтатқан. 30 жастағы азаматтың басқаруындағы автокөліктен 94 бас қоянның денесі табылған. Оның 64-нің басы сойылған болса, 30 қоян сойылмаған күйде тәркіленді. Өз кінәсін мойындаған күдіктіге қатысты жинақталған құжаттар мен айғақтар Қармақшы аудандық полиция бөліміне тапсырылып, Қылмыстық кодекстің 337-ші бабының 1-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалды.